Are interested in learning more about the Astana International Financial Center? Visit our website and follow us on social media. Welcome to Kazakhstan. Esteemed guests, dear speakers, dear ladies and gentlemen, good morning, and I believe we are ready to start. Безусловно, пан Алексей Сиады Сезерді келген көрімізге қуаныштымыз. Бүгін жа орнықтылық 2023 жылғы Астана халықаралық форумына келіп отырсыздар. Осы жерде бізде барлығымыз өз талқылау үшін барлығымызды сарапшыларды бәрін жинақтап отырмыз осы тақырыпта. Бұл әрине бұл жерде қаржы, әлем қаржысында не болып жатыр? Әрине біздің білесіздер пандемия кезінде Қазақстан өзінің орнықтылығын көрсетті экономикалық тұрғыдан алып қарағанда. Енді осы пандемия біздің бәрімізге осы цифрландыруға үлкен ынталандыруға ықпал етті. Бәзір көптеген салада қол жетімді болды, мысалы банкингтер, транзакция жасалады. Яғни бізде Қазақстанда да осындай жұмыстар өткізіп жатыр. Біздің нарық өте қол жетімді болып жатыр. 2018 жылы бірінші Қазатомпромның IPO-ның кезінде 3000-ға тақау адам IPO-ға қатысқан болатын. Ал былтыр Қазмұнайгаздың IPO-ына 7000-нан астам қазақстандықтар қатысты. Осы IPO-ға қатысқан, әрине бұның барлығысы өте үлкен өзгеріс деп ойлаймын. Және сонымен қатар кеше шетел инвесторларының кездесу кезінде цифровизация жайында айтылды. Мемлекеттік қызмет елде өте қолжетімді қазіргі уақытта онлайн, және ол өте осы қазақстандықтар өте қуанышты бұған. Қазіргі уақытта олар ақшаның не екенін ұмытып қалды, яғни қолма қол аударымдармен көбірек жұмыс істейді бұл жерде. Сондықтан да көптеген кэшпен емес, тек аударымдар арқылы, яғни цифрлық түрде аударымдар жасауға көшкен еді. Осы бұның бір екі жыл бұрын ондай мүмкін емес еді. Бұның барлығысы қаржылық мүмкіндіктер беріп отыр. Әрине мұндай ландшафтар өзгеріп отырады. Біз сондықтан да біз жаңашылдыққа өте үйірміз, жақынбыз, көптеген жобаларды жіберіп жатырмыз. Өйткені инновация біздің құрамымызда, қан құрамымызда бар деген сөз. Яғни біздің осы цифровизация біздің еліміз үшін үлкен жеткілікті бір деңгейде өтіп жатыр. Біз жақында MTF өткіздік, іске қосылды, бұл өңірлерде өткізді. Бұл жерде көптеген қазақстандықтар біздің табыс деген қосымшамыз туралы естіп жатырсыздар. Осының бірі бізде осы IPO-ға қатысудың бірден бір тетігі болып табылады. Осы капиталды нарыққа қолжетімділіктің бір жолы. Бұл жерде осы тек брокерлермен қатысуынсыз-ақ операциялар жасауға болады. Бұл жерде көптеген өзгерістер болып жатыр әрине. Бұл жерде бізде мысалы қазір осы жерде бізде Кристина Дорис қонақ болып отыр бізде. Осы Орталық Азия мен Әзербайжанның менеджері, ерге қалаушысы Кристина Дорис болып келіп отыр. Сондықтан да Собханди Моханти осы ЦФО-ның Сингапурдан келген. Сонымен қатар Узель Надакджимана Руанданың қаржы және экономикалық жоспарлау министрі. Менің бірінші сұрағым бұл жерде сізге болады. Моханти, сізге сұрақ қойғым келеді. Ең қаржы директоры ретінде сізге осы ұйымыңыздың Сингапурдан
яғни цифрландыру, цифрлық активтер Сингапурда өте жақсы дамып жатыр. Осы жерде сіз ретуші ретінде қалай осы істермен жаңа технологиялармен, қаржылармен қалай өздеріңіз айналысып жатырсыздар? Осының бәрін қалай біріктіріп жатырсыздар өздеріңіздің өңірлеріңізде? Осыдан сізден не үйренуге болады? Рахмет сіздерге, қайырлы таң. 2015 жылы менің өзімнің оқиғаммен, тарихыммен, басымнан өткен тарихыммен бөліскім келеді. 2015 жылы мен Синтеф Ситибанктан кейін директор болдым. Әлемді шарлап жүріп, қалай Сингапурды қалай деңгейге жеткізгім келеді цифрлық түрде деген ойлар келді. Ол Сингапур өздеріңіз білесіздер, кішірек, кішкентай мемлекет. Сондықтан да біз бірінші не жасадық? Біз қазір артқа қарап отырып мен айта аламын, 2015 жылы бізде жалпы финтек инвестиция 0-20 миллион болған еді, бар жоғы. Енді 2 жыл бірден 2 миллиардқа дейін өсті. Енді білесіздер ме не болған? Бұл біз ең алдымен финтекті анықтау болып табылады. Яғни 2015 жылдан бастап финтекті деген сөзді естіген кезде адамдар бұл жерде бұл қандай да бір банкингпен, яғни қандай да бір қылмыстық істер деп айналысқан адамдар деп қабылдаған еді. Негізінен бұл өте шектеулі түсінік болып табылатын финтек бойынша. Ал енді қазіргі уақыт да біздің қаржылық жағдайда финтек ол бізге үшін өте қажетті. Сондықтан да біз оны реттеген кезде қазіргі уақытта біз ол үшін ыңғайлы платформа құрдық. Яғни барлығы да қатыса алады деп сестік, өзінің қызметін өткізе алады, өзінің қаржылық, яғни қаржылық қызмет ретінде көрінетін барлық іс-әрекеттерін жүзеге асыра алады. Бұның барлығы әрине сол кездегі қолданысты реттеудің архитектурасын қолдану бұл өте қылмыс болып табылады, өйткені біз жаңа тұрғыға, жаңа пропорционалды түрде тәуекелге келістік, шешілдік. Осының барлығысы қазіргі уақытта кәсіпкерлердің финтек туралы ойы өзгере бастады. Сондықтан да бізде, яғни бұл кішкене қаржылық қызмет, қаржылай қызмет өте үлкен бізде қарқынды дамыды. Финтек біріншісі ол қаржылық қызмет реттелетін, ал екіншісі ол финтек реттеушіге көнгісі келмейді, бірақ олар көп пайда тапқысы келеді. Олар жаңа реттеуші банктермен жұмыс жасайды, банкингтермен. Одан бірге осымен бірге екі корзина бар. Бұл өте тез дамып жатқан финтектің түрі. Бұлар тез цифрландырады. Оны енді қазір өздеріңіз қарап отырсаңыздар, барлығысы цифрландырылған. Былтырғы қаржылық кризис, Азия елдеріндегі дағдарыс, қаржылық ағын цифрландыру арқылы жүзеге асыра бастады. Екіншіден бұл жерде қаржылық цифрлық инфрақұрылым құруды ел үшін, бұның бары үйте маңызды, өзекті түрде маңызды болып табылады. Ол үшін біріншіден сіздерде ұлттық ID болу керек, екіншіден сіздерде құрылым болу керек қаржылық. Бұл сіздерге қызмет көрсетудің қозғалысына мүмкіндік береді. Үшіншіден сіздерде сенімді ақпаратпен алмасу болу керек, яғни бұл жерде көпшілікке көрінетін құрылым болу керек, ақпаратпен алмасу болу керек. Ал төртіншіден сіздерде нақты тетік болу керек, өз мәліметтеріне деген қолжетімділік болу керек, және осы ақпараттарменен олар бөлісуге мүмкіндігі болу керек. Осы төртеуін алсаңыздар, бұл Индонезия, Таиланд алып барсаңыздар, осы арқылы жүзеге асырып келеді, деңгейде дамып келеді. Яғни реттеушілік базасы құрылған белгілі деңгейде. Енді егер сіздер банктер цифрландырылса, сіздер олармен бірге бәсекеге түсесіз. Сондықтан да сол кезде Азиядағы индустрияда болған оқиға әрине бұл қаржылық сектордың өте сондай ешқандай тәуекелсіз жүзеге асырылды деп айтуға болады. Яғни email мониторинг жасауға мүмкіндік береді, яғни қандай да бір
қылмысқа жол бермейді, яғни нарыққа деген шығындар көбей азайды. Бұның барлығысы индустрияға да үлкен көмегін беріп жатыр. Инфрақұрылым өсіп отырды. Осыны соңғы Азиядағы 5 жылға өте үлкен өсуіне мүмкіндік берді. Енді өзімнің баяндамамды аяқтай берген кезде, біз COVID кезінде осы Азия елдеріндегі 20-дан астам лицензия банктерге таратылды. Өздерінің қызметтерін жүзеге асыра бастады. Жаңа платформалар құру үшін жұмыс істей бастады осы банктер. Бұның барлығысы әрине бәсекенің ұлғаюына әкеп соқты. Банкте жаңа технологияларды қолдана бастады. Сөйтіп FinTech қолданысқа жүзеге асырылды, қолданысқа енгізілді. Осыған орай Азия өзінің өсуін дамыта бастады. Мен енді үш жерде екі топ туралы айтқым келеді. Бірінші, екінші корзинадағы қандай да бір реттеуші болғысы келмесе де, бірақ ақша тапқылары келеді әрине. Бұл жағдайда осылай көрінеді екен. Енді екінші тағы да айтқым келіп отырғаны, сіздер қандай да бір осы FinTech өткізетін ұйымдарды алып қарасаңыздар, Қазақстандағы немесе Орталық Азиядағы, онда сіздер ойларыңызша осы өздерінің қолжетімділік, яғни капиталды нарыққа деген өз қолжетімділігіңізді арттырасыздар. Яғни сіздердің өңірлеріңізде қандай сондай бір FinTech үшін біздің өңірде қандай мүмкіндікке берілетін түрлері бар? Менің ойымша ең көп мүмкіндігі бар бұл көптеген GovTech технологиясына мүмкіндігі беріліп отыр. Бізде ол өте жақсы құрылым, дұрыс жақсылаған. Яғни үкіметтік және коммерциялық мәліметтер базасы мол, әлде қалыптасқан заңдылығы бар, өзінің заңы бар. Сонымен қатар шындығында бұны жүзеге асыруды біз жақсы білеміз. Сонымен қатар бізде ашық нарықтардың өзінде коммерциялық деңгейде өте көптеген үлкен ірі ойнаушылар бар осы нарықта. Ортасында олардың бәрі мәліметтер базасы өте құрылымдары жақсы жолға қойылған. Бұның барлығысы өте сондай бір осындай жағдайда өздерінің мәліметтердің жинақтауы, пысықтауы, өңделуін жағдайында өте бір тамаша жұмыстар жасалып жатыр. Оның барлығысы осындай тексерістерді, төлемдерді, аударымдарды тексеру өте жоғары деңгейде қойылған бұның жұмыстары. Сонымен қатар оның активтерінің құрылымы да және оның активтері де өте ыңғайлы, тиімді түрде тіркелген. Сонымен қатар, мысалы, ипотеканы деңгей құрылымдарын рәсімдеуге барлығысы тиімді түрде сақтандыру жағдайында да өте бұл технология өте тиімді болып саналады. Енді осы жерде біз көптеген өте заманауи түрін құруымыз керек осы реттеу, Европадағыдай реттеуші ретіндегі соған тырмысамыз. Осы еліміздегі кез келген түрде жасай аласыз. Мысалы, Лондонда өзіңіздің брокерлік бизнесіңізді өткізе аласыз. Бұл жерде жаһандық нарыққа деген қолжетімділікке мүмкіндік аласыз. Қандай да бір жолмен біздің дамыған елдердегі бәсекелеріміз сияқты жүзеге асыра аласыздар, ондай тіпті одан да тиімді дүниеге жасауға болады. Сонымен қатар біз үлкен дамыған елдер сияқты деңгейге жетуге болады. Көптеген өте дамыған елдер өздерінің мұраларының тәуелді болып отыр. Сондықтан да осылай өздерінің бұрынғы бұрынғы әдіспен жұмыс істеп жатқан банктер өте көп Европада. Сонымен қатар енді соның ішінде де картамен аударымдар жасау 80-ші жылдардың соңында ғана пайда бола бастады, қолданыла бастады. Бұл жайдағыда олар ассемблерді қолданады, негізгі тіл ретінде қолданады осы үрдісте. Заманауи жағдайда әрине бұл барлығысы біз кеш бастадық салыстырмалы түрде, бірақ біз соңғы технологияларды бейімдеп тез жағдайда бейімдеп іске қосамыз. Өйткені үкімет ең жас
технологияларды қолданған ұнатады, қажет етеді. Бізден де ондай технологияларды қолданамыз деп үміттенеміз. Ең жасын, әрине бізде өте білімі, үкіметімізде білімі мол қызметкерлер бар, сонымен олар қаржылық жағдайлар өте жедел дамытуға мүмкіндік береді. Орташа жас әрине төмен жастауық жаққа қарай кетіп бара жатыр деңгейге. Жалпы бізге 29 орташа жасы 29-да, яғни оның жастары төмендеп жатыр. Яғни бұның барлығысы жаңа технологияға тез бейімделуге мүмкіндік береді. Әрине біз енді көптеген нәрсені ойлап таппаймыз, бірақ біз көп нәрсеге бейімделеміз. Әлемнің барлық технологияларын осы жергілікті реалияларға бәріне бейімдейміз. Бұның барлығы өте бір таңға жайып түрде жүзеге асырылуда. Әрине, мысалы, осы біздің банкте де калькуляцияны өткіздік. Оның ішінде $220 болса, ал Америкада 10,000 тартады шығындары. Яғни, қалыпты жағдайдағы банкте оның барлығысы толығы лицензиясымен, толық инфраструктура қол жетімдігімен бұл үлкен қуатты түрде қаржылық институт болып табылады. Сондықтан да егер сіз қандай бір лицензияңыз болса, толық қанды банк болсаңыз, барлық интеграцияланған технологиясы бар, барлық легитимді ережелеріңіз бар банк болсаңыз, сіз оларға оған үлкен рөл бере аласыз. Бұның барлығысы, әрине, таңға жайып іс болып табылады. Әрине, бұның барлығысы ең үлкен басымдылығы емес, қаржылық ұйымның лицензиясы бар. Сонымен қатар, бұның ішінде тағы да үлкен бізде мұралары бар. Америкадағыдай бірінен келе жатқан осы уақытқа дейін бұның барлығысын біз ашық инновацияларға ашық институттар бар. Оларда әрине өте бір сондай бір қиялға жайып заттар жасай алады. Олардың барлығысы осы қазіргі қандай да бір зерттеу, қандай да бір жаңашылдыққа бейімделе алатын жағдайлары бар банктің. Бұның барлығысы бізге шабыт береді әрине. Бұның барлығысы қазіргі уақытта осы банктердің өсу тиімділігін көрсетіп отыр. Сонымен қатар бұл жарда бізге акционерлердің ақшаларын үнемдеуге, біздің клиенттерімізге уақытты үнемдеуге мүмкіндік береді. Әрине, бұның барысы бәсекені жеңіп алу үшін үлкен басымдылық береді. Әрине, сондай сіздердің қызметтеріңіздің жылдамдығы ең басты маңызды талап болып табылады. Қызмет ету жылдамдығы. Әрине, бұның барлығысы. Одан да осылай сайысқа түскен дұрыс сияқты, яғни шығындар мен бағалар бойынша сайысқа түскенше, бұл жерде біз тезірек технологияларды дамыта отырып, оның сапасына әсер етуге мүмкіндік беру керек. Онымен қатар қауіпсіздік сапасына, қаржылық сапасына қарауымыз қажет. Сондықтан да сіздер өздеріңіз нарықтың қысқа уақыттың ішінде нарықтың көп бөлігін өзіңізге аласыздар. Мен осыны айтқым келген еді сіздерге. Рахмет сізге. Сонымен қатар енді расында да бізде осы адамдар, жастар, әсіресе мүлдем білмейтін шығар, бізде дайлап интернетті туралы сол жылдары біз бәрін, бұл жерде бәрі бар, бұл жерде сонымен қатар өздерінің 8К-ға видео көруге мүмкіндік береді. Енді біз әрине осы жерде бұдан да алға қарай жылжуға мүмкіндік береді. Мысалы, бізде чек кітапшасы жоқ, ал басқа елде де әлі күнге шейін чек кітапшасымен айналысады қолдаларында. Мисс Дорос, сіздер Дорос, яғни қолма-қол ақшасыз жұмыс жасаудың сондай бір жобасын көрсеттіңіз. Сіздер осы жас компаниялардың әлемнің атланттарына өздерінің шақыруларын
көрсетті отыр осы жерде сіз орталық азиядағы осы төлемдер туралы осы жерден өзге де бойынша осы жерде лидер болып көшбасшы болып табылатын сіздің компанияңыз туралы не айтып бересіз рахмет Ринат біз көп нәрсе финтек туралы көп айтып жатырмыз адамдар виза дегеніміз бірінші финтек деп ойлайды бірақ біз бастаған кезде біз осы жерде қаржылық технологияларды толық ауқымды көлемде үлкен өте тамаша болған еді бұның барлығысын біз мүмкіндік болып жатса біз әрине ыңғайлы жағдайда болып отыратын еді As the most advanced, the most competitive part of the financial technology. So with that, you know, it's технологияның бәсекелестік ең бәсекелестікті бөлігін айлатын болсақ, оны бір факт, бір екі фактілерді ғана айтып қоймаймыз. Біз ол әлемдегі нарықтары 200-дей нарығында жұмыс істейді. Біз таяуда өзі 8 миллиард адамға жеттік, оның ішінде 4 миллиард адамның визасына виза берілді. Яғни әрбір екіншісінде осы виза құжаттары бар. Ал бұл сонымен бірге бұл қыруар қажетті, бұл қыруар бұл жауапкершілікті талап етеді бұл. Яғни 65 транзакция. 65 мың транзакция деп бұл әрине бұл әлі де жүріп жатыр. Біз оны бұл қалай жұмыс істеп жатыр. Виза бұл виза өте яғни жаңа технологияларды барған сайын жаңа пайдаланылу керек. Біздің бизнестегі табысымыз керемет. Біз Қазақстанда да бұл өте дамып келе жатыр. Осы яғни төлем бойынша технологиялар дамып келе жатыр. Жаңа Тимур айтып кетті ғой. Бізде түрлі секторлары бар экономиканың. Көптеген секторлары дайын осы банктерменен жұмыс істеуге Ресей банктерімен жаңа инновациялық құралдармен өнімдерді өндіруге дайын. Бұл реттеуші режим ашылып тұр, өйткені тағы да өзіңе жаңа технологияларды ала отырып, оған жауапты болуын керек. Инфеция бұл жаңа технологиялық бағдарламаларды қолдайды, финтекті де қолдайды, сонымен бірге шағын бизнестерге бұл қолдау көрсетеді осы финтек бойынша. Сосының бәрін қоса бірге алған кезде бұл визамен жұмыс істеудің көрінісі кейбір мысалы үздік технологияларды технологиялар эволюциялық технологиялар осының бәрі бізді яғни қолма қолсыз есеп айырысуға алып келеді соған жеткізеді өткен жылы біз ең біз үздік бір визамызды жүзеге асырдық. Ол бір картасыз мінекей өзі қарасын бұл өзі қызық қой сол. Картасыз яғни виза алу. Яғни бұл виза картасы қалай жұмыс істейді дегенде. Өткені барлық жерде бәсекелестік бар. Бұл технология бұл блокчейнде пайдаланылады. Бұл яғни тіркеу журналдары компания үшін халықаралық нарықта жұмыс істейтін ортаға өте қажетті. Әрине өздері төлемдерді транзакциялау үшін 5-6 күн кетеді. Ал төлеуші мысалы білмейді қай жерде қай төлем қайда жүріп жатқанын қай кезеңде екенін білмейді. Сондықтан ол жоғалтып алуда қаупі бар мысалы. Сондықтан бір тәуліктің ішінде, яғни 48 сағат ішінде төлемдер мысалы жүзеге асырылады. Демек оның әрбір төлемнің әрбір секундын бақылап қарап отыруға болады мына виза арқылы. Бұл деген біздің яғни картасы жұмыс істеуге бұл мүмкіндік береді. Ал визаны біз өзімізді осы карточкамен жұмыс істейтін компания деп білеміз өзімізді. Бірақ мен өзімнің карточкамды қашан шығарып қалтамнан шығарғанымды білмеймін, қашан пайдаланған.
кейде мен мысалы кейде сасып қаламын картасыз қалай жұмыс істеген кезде. Яғни осыншама мен сондай үйренгенім сондай қазір яғни адамдардың беттерін тану арқылы жүргізіледі. Сондықтан да біз картаны пайдаланбаймыз адамдардың бет әлпетін біліп отырғаннан кейін суретке түсіріп. Айбеке банкты мысалы іске қостық, мен өзім мақтан тұтамын, өйткені біз ғаламдық, біз іске қостық бұл Қазақстанда. Бұл шешім бізге төлемдік тапсырыстарды біздің жүйемізде жүргізуге мүмкіндік береді. Мамандар біледі, бұл процесс өте пайдалы екенін біледі. Яғни төлем тапсырмаларын осы құралдарменен іске асыру сұруға мүмкіндік береді. Біз мүмкін бұл бүгін сетусей нарығында пайдаланылуы мүмкін қой бұл. Ана тұтынушыдан тұтынушыға осылайша жүргізіледі жұмыстар. Біз осы төлемді мақұлдадым деген хабар келеді. Бұл ірі сегменттері, оның ішіне шағын бизнестер, микро несиелер кіреді. Бұл осы төлемдер өте бұдан әлдеқайда тиімді болады осы арқылы. Яғни бұл қолма-қол ақшаны да пайдалануға болады. Бұл соның сенімді екен, яғни бұл салық салу мәселелерінде тиімді шешуге көмектеседі, оның бәрі тез арада жасалады. Яғни осы қолжетімділік нүктесі, қабылдау нүктесі, осын қанша төлемді жүзеге асырсаңыз да, шағын бизнес болсын, басқа жерде болсын, бұның бәрі яғни өте пайдалы тиімді болады. Бұл жақсы шарттың бірі осы ақша мен жұмыс істеудің. Енді бір-бірімізге ақшаны тек телефон арқылы да жібере салуға қазір соған қол жеткіздік. Біз мысалы ол телефонның нөмірін мысалы есімізде жоқ. Мысалы сіздер өз картаңыздың нөмірін білетін болсаңыз, мен білемін нөмірін, бірақ көп адамдар өз карточкасының нөмірін біле бермейді. Мысалы көптеген біз тек осы телефонды пайдалану арқылы жүзеге асыруға болады осыны. Өте оңай бұл. Бұл нарықта болған бұрын. Бұл бір банктің ішінде пайдалануға болады осы құралды. Ал нарықтар біріккен кезде осындай төлем жүргізу, басқа банктардың арасында да жүргізуге болады осындай төлемді. Бұл тіпті трансшектеулерде осы телефон нөмірлерінің арасында да жүргізуге болады. Қазір осының бәрі мүмкін болып отыр. Қазір біз осыны енгізгісі келетін нарықтарға көмектесіп жатырмыз. Яғни ұйымдастыруға, қолдауға біз бар қолдан келген көмек көрсетеміз. Осында жөнінде қазір жұмыс істеп жатырмыз осы бағытта. Яғни нарықтар көбірек ашылу үшін біздер соған жұмыс жасап жатырмыз. Яғни ақшаны бірден есепке жіберу бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Яғни көптеген басқа да желілермен арадағы бір көпір іспетті бұның бәрі. Рахмет сіздерге. Яғни трансграницалық бұл ақшаны жіберу, бұл өте ауқымды мәселе бұл. Сингапур, Таиланд, Индия, оларда осы тәсілді пайдалана алады.
оған тек телефонның нөмірі ғана керек, яғни телефонмен хабарлайды. Ол бізде қазір осылайша жұмыс істеп жатыр. Яғни бәрін телефон арқылы жіберу ақшаны. Біз қандай банк екені, оның керіміз қандай банк арқылы жүрсін, не міндетті емес, яғни. Бұлай Нексусын жобасы деп аталады, онда бәрі халықаралық стандарт негізінде жұмыс істейді, тек ғана мобильді телефонның нөмірі ғана пайда керек болады бұл жерде. Өйткені осыны іске қосқан реттеуші бәрін осының бәріне мүмкіндік берді. Лондонның экономика және жоспарлау министрлігі біздің елдерімен сол елдің арасында қарым-қатынаста жұмыс істейді. Осы орта қарым-қатынаста бағыттарды біз бағалаймыз, бағалай білеміз. Біз сонымен көптеген осыған ұқсас істерді мысалы сеге асырып жатырмыз. Яғни цифрландыруды қосып отырмыз оған. Біз көп, сіздер әлде де көп нәрсе жасағыларыңыз келеді, оны біз білеміз. Бұл өте маңызды, яғни қаржылық қызмет көрсетулерді қол жетімді қылу үшін, бүкіл халықтың қол жетімділігіне жеткізу үшін бұл өте жақсы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді бұл сектордағы инновация, осы инновациялық жаңалық. Рахмет, Қазақстан үкіметіне рахмет, бізді осында шақырған үшін, осындай маңызды форумға шақырған үшін. Лугандада финтекті дамыту Лугандада ұзақ мерзімді жасалып, ұзақ мерзімге арналып жасалып жатыр. Үкімет көп қаражат жұмсап отыр осы цифрландыруға құралын іске қосу үшін. Біздің қаржылық қызметтеріміз ол сонымен бірге басқа әлемдерменен қарым-қатынас жасауға бұл цифрландыру мүмкіндік береді. Яғни қаржы қызметтерін көрсету бұрындары қиындау болса, төлем жүйелері барлық жаңа технология осылар бойынша қазір жаңа технологиялар іске қосылып жатыр. Яғни 11.3%-ке жетіп отыр. Әрбір 5 жыл сайын біз зерттеу жүргізіп отырамыз. Яғни бұның өсіп отырғанына көзіміз жетіп отыр. Яғни барлық жерде де осы қаржылық жағынан қамтамасыз ету, жаңа қаржылық қызмет көрсетулерді қамтамасыз ету. Кейбір секторларға көмек көрсетіп отыр, яғни олардан таландырып отыр үкіметтері. Сонымен бірге инфрақұрылымдарды қолдау көрсету керек. Енді осы саладағы потенциалды жоғары одан арттыра беру керек. Біз көп мемлекеттік қызмет көрсетулерінің бәрін цифрландырдық. Оны біздің азаматтарымыз пайдаланып жүр. Қазір оларға қажетті де құжаттарды оны рәсімдеуді беруді бәрін онлайн арқылы алуға болады қазір. Сонымен мемлекеттік қаржыландыруларды бұлдың бәрі де мемлекеттік қаржыландыру мәселелерде бәрі осы цифрландырылды. Мемлекеттік сатып алуда қазір осы негізде цифрландырылып жатыр. Қазақстандық яғни сатып алулардың бәрін цифрлы, яғни цифрлық жолмен қол қоюға алуға болады. Соңғы 3 жылда осының бәріне осы секторде көп нәрсе нәлерге осылайша қол жеткізілді. Біздің стратегияларымыздың бірі бұл, яғни біздің астанамыз қызметтер көрсетудің хабы болғысы келеді Африка континенті үшін. Яғни қаржы орталығы болғысы келеді. Егер төлем жүйесіне келетін айтатын болсақ, ол бізде өте жақсы дамып келеді. Және банктерменен, орталық банктерменен, телекоммуникациялық компанияларменен
транзакциялар жақсы жүргізіледі бізде қазір. 150 ішкі жалпы өнімнің 150%-ына қол жеткіздік. Біздің қарқынымыз өте жақсы бұл жағынан. Енді қаржылық орталық, яғни осыдан 3 жыл бұрын құрылған қаржы орталығы Шулбрун құрылды, бізде осының бәрі, біз тағына инвестиция тарт, оғандығы инвестиция тартуға мүмкіндік береді. Біз бұндан өте белсенді рөл атқарғымыз келеді, біз осы жағынан. Яғни біздің елімізден тыс жерлерде, континентте сауданы дамытуға да үлес қосқымыз келеді. Яғни африкалық бөлік орталық Африка нарығыменен байланыстыру сияқты әрде жұмыс істеңбіледі. Бізде жақсы ынтымақтастық орнатылған Сингапурменен. Біз олармен бірігіп финтек форумын жасадық Егалда. Осы айда, яғни 20-шы маусымда, ол 20-шы маусымда болады ол. Оған қатысушылардың бәрі, оған өзінің мүддесін білдірді. Рахмет, соған қатысқысы келетіндер көп. Біз талқыладық, және бұны мен бірінші рет еске алып отырған тақырып. Бұл өте кәдімгі өзекті тақырып, бұл блокчейн тақырыбы. Яғни есепке алу журналы. Бұл мүмкін біреулер криптовалюта деп ойлап қалу, мүмкін сіздер. Соңғы апта бізде қызықты болды, әсіресе осы криптовалютаға қатысты. Сіздің осыған көмектесе алар еді, егер мүмкіндік болса. Бұл осы біз о криптовалюта өзі қайдан басталды деген сұрақ туады. Ол жерде егер бағасы нөл болып тұрса да банктер арасында ақша аударуға болатынын көрсетті. Бұл валюта соңғы уақытта өзекті болып баратыр. Яғни бірақ біз күткендей болған жоқ. Біз төлемдер жүріп атқан білеміз, өте арзан ол. Қазір тағы да бір жақсы, бір қызықты технология пайда болды. Бүгінде 3 плюс 3 деген, егер бірдеме сатып алғыңыз келетін болса, үш қазір уақытта, бірақ оған қазір қолымды болып тұрған жоқ ол қазір. Мысалы, смарт-контракт деген шағын бағдарлама бар. Бір желілер арқылы оны пайдалуға болады. Осы уақытта, мысалы, реттеушілер кім болған, кім ие болады, кім бұны басқаратын реттеуші біледі. Яғни потенциал бар оның, бірақ бұл проблемаларды біз шешуіміз керек. Оны істеу үшін біз, яғни ақшаның жаңа нысаны керек, крипто емес, басқа бір нәрсе керек. Қазіргі уақытта қолданылып жүрген монетарлық жүйемізге келетін болсақ, 0 деген цифрлық валюта болу керек, M1 деген банктің депозиті, M2 деген кейбір жағдайда бұл яғни жақсы реттелетін лент актив деп түсінуге болады. Егер біз ақшаның жаңа формасын айтатын болсақ, осы бағытта
оны осы бағдарламаға енгізу керек болады. Онда осы меншік иелерімен жұмыс істеледі. Қазір уақытта оның меншік иесі кім, сонымен жұмыс істеу керек. Өткен айда бізде регулятор үкіметті басқармаларменен бірге жұмыс істеп осы смарт-контрактілерді жасауға болады. Яғни бұл жүйе соған кепілдік беруге тиіс. Яғни мәмілелерді жүзеге асырады осы арқылы. Гарден жобасы, Мариан жобасы деген бар. Жобалар бар. Көп, әлемнің көптеген регуляторлары, яғни мәмілелері көзді асып жұмғанша жүргізеді. Осының бәрі осы жұмыс істеу үшін ақшаның нысанын өзгерту керек. Сіздер жа төлемдер туралы айттыңыздар ғой жаңа. Біздің ел менен Таиланд арасындағы байланысты алатын болсақ, ақша аударудағы осы, яғни $100 Таиландқа жіберу үшін мысалы мигранттардың счетына жіберу керек болатын болса, оның 15-20% комиссия ұстап қалады. Ал біркеннен қазір олармен біркеннен кейін бұл небары қазір 3% болып отыр комиссия. Өткені регуляторлар осы жүйелерді біріктіруге бағытында жұмыс істеді. 3 жыл осының өзіне, егіне 3 жыл уақыт кетті бәрін бір текті жасау үшін барлығын. Оның себебі біз әр елдің саясаты әртүрлі. Соның көп мәселелерді өз мемлекетінде шешу керек. Ал біз содан кейін 3 жылдың ішінде біз қосылып біріккеннен кейін қазір қызмет көрсетудің бағасы арзандады. Осының 1%-тен төмен жасауға болмай ма осыларды деген сұрақ туады. Яғни аударылған ақшаның көлеміне қарай. Егер оған қол жеткізетін болсақ, бұл яғни токенизацияға қол жеткізіледі. Осы ұйым арқылы біз яғни ақша аударудың құны 1%-дан төмен болады. Яғни активтердің басқа классын, яғни активтердің ликвидіне өтімділігін және осы активтердің өтімділігіне байланысты осы регулятор осы. Рахмет, Ренат. Мен тағы да қосайын деп едім, тағы да қосарым бар еді. Менің алғашқы комментарием қазіргі уақытта басымды тұрғанын айтайын дегенім, неліктен біз өзіміз қинаймыз, егер осындай төлем жүйесі бар болып тұрса. Әрине, сіздер әлі де көп төлеп жатырсыз. Яғни бұдан эффект шығындары көп. Бұл жерде шығындар нөлге тең болуы керек. Визаның негізгі бұл жерде көп құндылығы осы визада болып отыр. Сондықтан да кішкентай ғана бөлігі оның осы нарықтың құрылымына кетіп жатыр. Виза осымен айналысу керек, осымен оны жақсы жасау керек. Олардың ерекшелігі бұл жерде. Біз жаңа ғана осы тақырыпты аштық. Мен енді қайтадан жапқым келеді. Яғни виза біз нарықта осының крипто қызметті қарап отырмыз. Осының барлығысын белсенді түрде коллаборация жасаймыз орталық банктермен бірге. Осы жағдайда осындай жағдайлардың барлығын қарастырамыз, бақылауда ұстап отырамыз. Мүмкін бұның осы біздің бір желден екінші желге тікелей қағидасы бойынша жұмыс істеуге тырысамыз. Сондықтан да мүмкін бізде олардың барлығын бір жүйеге алып келуге мүмкіндік болатын шығар, барлығымызға ортақ мүмкіндік болатын. Турлов мырза, сізде осы топта екеніңізді білемін.
Қандай да біздің жаңа идеялар, жаңа өнімдерді қолдануға болатынын білесіз. Сонымен қатар сіз осы блокчейн технологиясын қолдана отырып, енді бұл жерде қандай да бір койындар емес, одан да жаңа мүмкіндіктер бар шығар, мүмкін сіздің командаңыз қандай да бір жобалармен жұмыс жасайтын шығар, сол туралы айтып берсеңіз. Шындығында жақсы сұрақ қойдыңыз. Біз қазіргі уақытта осы технологияның алға қарай дамып келе жатқанын білеміз. Өте қатты жылдамдықпен жылжып келеді алға. Осында біз FX-терді қандай да бір кастсыз жасауға мүмкіндік бере ме деген сұрақ. Әрине, бұның барлығын біз жасай аламыз. Біз қазірдің өзінде оны жасауға мүмкіндігіміз бар. Егер трансшекаралық комплаенске шығындар 0 болып жатса, онда төлемнің құны да 0 болады сол күні. Міне, осының басты себебі қазіргі уақытта төлемдердің өте медленді. Бұл комплайенс. Комплайенсті алып тастаңызшы, сонда бәрі тамаша өтеді. Бірден бір сәтте өте жеңіл болады алып тастасаңыздар. Бұл жерде сіздер стейкман жасап жатырсыз. Әрине, мен бәрін түсінемін, оның мүмкін емес екенін түсінемін. Мүмкін емес екендігін түсінемін. Сіздер алып тастай алмайсыздар, комплайенсті ала алмайсыздар осы формуладан. Енді бірақ өзге мүмкіндіктер тегін түрінде төлемдер жасауға мүмкіндік жоқ. Яғни технологиялар бүгінгі таңда осы мониторингтің функциясын атқарады. Осы бізді қаржылық полиция ретінде көрсетеді бізді. Бұл әрине, бұл комплайенс үдерісі осы төлемге әсерін білдіреді. Валюталық бақылауға, сонда ақшаны сыбайлас шығарып алуға мүмкіндік беруге өздерінің шектеу қояды. Әрине, осы жерде ақша біз трансфер эффект арқылы біз жүзеге асыра аламыз. Осының барлығысы біздің осы дамуға комплаенске деген шығындарды жабады. Осы жерде комплаенске деген шығындар өте үлкен. Әрине, сіздер осы виза дебет карталарын қолданған кезде, немесе кез келген дебет карталарды әлем бойынша қолданған кезде барлық төлемдер бірден бір сәтте бірінші пайыздан да төмен осы жерде осы карталарды берген жағдайдың өзінде біз түсінесіздер ме, біз көптеген блокчейнді қолданамыз, көптеген технологияларды, мәліметтер базасын қолданамыз. Осы жерде үкімет те ипотекаларды тіркеуге қолданады. Осы жерде цифрлау министрлігі біздің өзге министрліктермен бірге бірігіп отырып осыны блокчейн журналдарын құрды. Олардың барлығысы ипотеканы тіркеуге және өзге де нысандарды тіркеуге мүмкіндік беретін журналдар құрды. Осы жерде өте ақылды мәмілелер жасауға болады. Шындығына келген кезде мен әлі де толық түсіне алмай тұрмын. Жалпы блокчейн керек пе, керек емес пе? Яғни ипотеканы тіркеу кезінде қажет пе, қажет емес пе деген, яғни мен сенімді түрде айта алмаймын блокчейн қажет екендігін. Әрине, бұл әрине өзінің құндылығын тудырып отыр. Сондықтан да осы мәселелерді, яғни төлем мәселелері бойынша шешіліп жатыр. Біраз орталықтандырылған әлемде шешіледі, тіпті Америка Құрама Штаттарында осы КЦББ комиссиясы өзінің осы технологиясын енгізді. Қажет болған жағдайда әлемге күннен күнге жылдамдықпен дамуда. Сондықтан да мен үшін тіпті зерттеулер осы бағытта жүргізген зерттеулер жүргізгеннің өзінде мен әлі де түсіне соңына дейін толығымен түсініп жатқан жоқпын. Осы барлық ұлы басым блокчейннің ұлы басымдылығын байқалмай, яғни ол қаншалықты әлемді өзгерте алады дегенге түсінбеймін. Меніңше ол әлемді өзгерте алмайды. Бұл жерде технология әлемді өзгертеді, төлемдер әлемді өзгертеді. Олар тез бола бастады және арзанда өтіп жатыр. Ол қазірдің блокчейнді енгізгеннен гөрі ол тез дамып жатыр белгілі деңгейде. Әрине, бұл эволюцияның қағаз ақша, қолма-қол ақшадан эволюциясы
осы цифрлыққа трансформациялануы өте тез өтіп жатыр. Мысалы, орталық банктердегі бағалы валюталардың цифрландырылуы, егер дұрыс айтатын болсақ, тез өтуде. Енді бұл жақсы не жаман екендігін білмеймін. Әрине, көптеген тәуекелдерге алып келеді бұның барлығысы. Меніңше CBDC шындығында төлемге деген шығындарды арттыруы мүмкін. Сонымен қатар жүйелің орнықтылығына әсер етуі мүмкін. Әрине, мен шатасуым да мүмкін, қателесуім де мүмкін өзіміздің кейстердегі реттеуші ретінде. Басты себебі орталық банктерде өздерінің банктік жүйесімен бәсекеге түсіп отыр. Бұл жерде ол дисбаланс туғызып, осының барлығысын біз еске сақтауымыз керек цифрландырылу жүзеге асырар кезде. Әрине, біз бизнес тұрғысынан қарасақ, Турловтың айтқан ешқандай делегативті бөліп комплаенсіз жұмыс істеу деген ұсынысын әрине өте қызықты. Олар біз бұл жерде кейбір қауіпсіздікті де қалыптастыруға болмайды. Сондықтан да біз алға мәліметтер басқарып отырған жағдайда өткен жеке мәліметтердің қауіпсіздігі өте оларды реттеушіден қауіпсіздікті алуға алғымыз келеді. Әрине, осы мәліметтердің нақты түрде сенімді сақталуы туралы қандай осы жағдайда финтех қалай дамытып отыр? Сол жерде мәліметтерді сақтауға қалай қарайсыздар? Рахмет. Бұған дейін менде бір жас инноватормен сөйлестік. Цифрлық кеңістік, мысалы, Руанда, бұл өте осы жерде біз адамдарға және фирмаларға Руандаға келіп өздерінің идеяларымен, өздерінің ұсыныстарымен келуге, олардың жаңа шешімдерін тестілеуге мүмкіндік беретін платформа. Біз оларға мүмкіндік береміз, қолдаймыз, біз оларды бизнеспен байланыстырамыз, Руанда жұмыс істеп жатқан өзге елдерге деген шығуына мүмкіндік береміз. Әрине, бұл жерде бізде табысты кейстер бар осы салада. Әрине, біз ашықпыз жастар үшін, жас инноваторлар үшін, олардың идеялары үшін ашықпыз. Жаңағы пікірталасқа келетін болсам, меніңше реттеуші менен тікелей бизнеспен екеуінің арасында айырмашылық бар. Біз, мысалы, транзакция қауіпсіз екендігін қамтамасыз етуіміз керек. Қандай да бір стандарттарға сәйкес болу керек, және қандай да бір ережелерге, яғни ақшаны шығарып алуға қарсы ережелерге сәйкес болу. Әрине, бұл екі жақты сұрақ, екі жақты мәселе. Реттеушіге келген кезде, әрине, бұл жерде due diligence жүргізуге мүмкіндік берудің бары шығындарды азайтады. Сонымен қатар операторлар міндетті осы жерге сәйкес болу керек. Яғни, жалпы үкіметке, экономикаға деген тәуекелдер, тіпті оператордың өзіне деген бір сондай сыни қатерлер болуы мүмкін. Сондықтан да біз осыған сәйкес екендігімізге көз жеткізуіміз керек, ережелерге сәйкес екендігімізді көз жеткізуіміз керек. Әрине, бұның барлығысы шығындарға келіп түседі. Рахмет. Бұның барлығысы жалпы өзі индустрия. Реттеу дегеніміздің өзі реттеу технологиялар болу керек, ол бізге қауіпсіздікті қамтамасыз ету керек, сонымен қатар ол инновациялық түрде болу керек, оны ескі әдіспен жасау міндетті емес. Кейбір қауіпсіздік әрине өте үлкен мәселе. Махамди Мұрса, әрине. Яғни, біз санкцияларға және тағы басқасына тексерген кезде, бұл жерде қаржылық сектор тексеру кезінде қосымша шығындарға шығып атады. Яғни, оның барлығысын біз жалпы түрде тексерістерді енгізуіміз қажет. Сондықтан да
сіздер өте үлкен олар өздерінің қандай да бір қызмет тікелей клиентке жұмыс жасауға тікелей жұмысқа тырыспайды KYC санкции сондай басқа өзгеде тексерістермен айналысып кетеді сондықтан да мен өзімнің аргументіме қайтып беретін болсам қандай да бір ілеспе жоғары технологиялық және сенімді қоғамға сенімділік болатын бір жағдай айтатын болсақ онда олардың барлығы ол өте маңызды әрине сіздер өте мәліметтер базасын құрдыңыздар оның барлығы қоғамдық инструмент болып отыр оның барлығы шығындарға азайтады яғни кейбір өндіріске қауіпсіздікке келтіреді алдымыздағы дискуссияға келетін болсамыз бізге өте төлемдерге өте мұқият болу керек бір есептен екінші есепке жіберу кезде екінші тауар үшін төлем кезінде мысалы мастеркарта тағы да басқа жатқан кезде өте мұқият болу керек оның барлығысы сіздер сол картаны тигізесіздер сол кезде ол бір сәтте ақшаңызды төлемге аударылады яғни осы жерде төлемдерді осы жерге регуляторлық база қажет осы ақшаны шығарып алудан қылмыстық жолмен ақша шығарып алуға алдын алу жұмыстарын жасау қажет оның барлығысы бізге өте қосымша шығынға әкеліп соғады IFX-ке комплаенске деген шығындарға әкеліп соғады шығар сонымен қатар менің басты аргументім яғни қауіпсіздік бойынша бұл әрине бұл жерде біз бәріміз осы көпшілікке инфрақұрылымын туралы өте қауіпсіздікке жағына өте мұқият болуымыз керек сондықтан да барлық әлемде осы 5-10 жылдың ішінде қойылатын сұрақтардың күн тәртібіне қойылатын сұрақтардың бірі болып табылады осы жерде шенеуніктерге қайтып келіп қоғамның үлесіне жұмыс істеуге шақырамын сондықтан да әрине рахмет ескертулеріңізге мисс Дора, сіз айтып отырсыз, осы финтех алғашқы болып отырсыздар, яғни сіздер көп, кибер қауіпсіздікке көп инвестиция салатын шығарсыздар. Мысалы, сіздер мәліметтер көп. 4 миллиард бізде, осы 4 миллиард бізде белсенді түрде 65 мың адамның мәліметі түсіп отырды. Көріп отырсыздар қаншалықты екендігін. Бұның барлығы өте үлкен ауқымды жұмыс. Сондықтан да қауіпсіздік саласынан қарап отырсақ, тұрғыдан қарай айтатын болсақ, осы жерде сенімділік кез келген жүйеге деген, мысалы, тіпті төлем жүйесіне. Бұл сенімділік бұл өте тұрғылықты болу керек. Онсыз біз жұмыс істеу мүмкін емес. Біз қауіпсіздікке бірден ден қойдық. Міне өз біз көріп отырмыз өздеріңізді. Біз осы уақытта дамып отырған төлемдерге өте қауіпсіздік болу керек. Бұл ең басты бізде тұрғы. Сондықтан да біз осы жерде осындай жалпы физикалық өмірде осындай қандай да бір қылмыстың болуын толығымен жойып кетуге мүмкін емес әрине бірақ осыған тырысу қажет шығар ендігі осы бізде ауқымды түрде бұл мүмкін емес мүмкін сондықтан да чип немесе байланысты технологиялар арқылы жасау қажет енді осы уақытта біздің қазіргі осы қылмыскерлік жолдың үлкен мүмкіндігі бар технологиялардың олардың қолдарында оларды дұрыс жасап немесе оларды онлайн жасауға тырысады әрине осы жерде біз үлкен тәуекелдерді көреміз бүгінгі таңда осы қамтамасыз ету саласын осы жерде тиісті қауіпсіздікке үлкен күш жігеріміз жоғарғы технологияларды қолдана отырып жұмыс істеуге тырысуымыз қажет осының барлығы әлеуметтік инженеринг біз әлі көрген жоқпыз ондай әлеуметтік инженерингтің сондай деңгейін яғни адамдардың артынан түсіп алуы олар осы феномен туралы білмейтін адамдардың артынан түсіп
сол үшін, соның мақсатын, олардың мақсаты сол болып отыр. Қазіргі уақытта ол осы рас шынайылық. Қазіргі уақытта сіздер қандай да бір қоңырау шалады сізге. Сосын сіздің суретіңізді, әлеуметтік желідегі суреттеріңізді қолдануға осындай қылмыскерлік жолдар, біз соларға қарама қарсы жұмыстар істеуіміз керек. Яғни осындай жұмыстарға мүмкіндік жасау үшін біз көптеген зерттеулер жасаймыз. Көптеген жылдар бұрын жасадық жұмыстарды. Осы соңғы жылы 9 миллиард шығынға шығардық. Яғни бұның барлығысы біздің системамыз жүйемізге көмектесуде, бағалауда, бәрінде бұның барлығысы табысты түрде жұмыс жасап тұр. Осындай әрекеттердің осындай уақытта біз жұмыс жасай аламыз деп ойлаймын. Осындай атакаларға бұл енді әлеуметтік түрде сәл инжиниринг емес, көп нәрсе айта алмаймыз оны. Бірақ сонымен қатар осындай қылмыстық жолдар инжинирингсіз алаяқтықтан қарсы шыға алмаймыз деп ойлаймын. Біздің серіктестерімізге үлкен көмектесуге, осындай алаяқтарға қарсы жұмысқа көмектесуімізге бізге қолғабыс етіп жатыр. Рахмет сіздерге. Тағы да бізде бір сағаттық талқылау болуы мүмкін. Бұл тақырып өте қажетті. Енді мен сонда да аудиторияға уақыт қалдырғым келеді. Олар сұрақтар қойса, егер сұрақтарым жоқ болса, біз одан әрі жалғастырамыз. Бұл өте ыстық, өте сондай өзекті мәселелер. Өйткені біздің сіздерде микрофондарыңыз бар ғой. Қайырлы таң, құрметті спикерлер. Қайырлы таң, құрметті қонақтар, спикерлер. Осы жерде көп нәрсе айтылды, инновациялар туралы, технологиялар туралы, тіпті комплайенс реттеушілік туралы айтылды. Бірақ осы панельдік тақырыпты айта отырып, яғни орнықтылық туралы мен айтайын дегенім, осы орнықтылық сіздердің жоспарларыңызға қалай біріктіріп жасалады, яғни сіздер даму кезінде. Кешіріңіз, менің атым Айгүл Телқараева. Мен комплайенс бойынша институттың директорымын. Заң бойынша менің өзіме осы сұрақ өте мені толғандырады. Осы жерде қаржының орнықтылығы бойынша үш жағдай бар. Қалай мониторинг жасау, қалай өлшеу және осы қалай қамтамасыз ету керек деген үш сұрақ бар. Осы мақсаттарды айқындау үшін мен Сингапурда айтайын дегенім, көптеген реттеушілер осының барлығысын өздерінің назарын үш түрге: таксономия, нарықтың инфраструктурасы және қоғамға қалыпты жағдай құру. Осының барлығысы банктің есептілігін тексереміз, яғни олар өздерінің есептерін бізге регулятор реттеушіге ұсынады. Бұның барлығысы үлкен әсер етеді көптеген банктің жұмыстарына. Орнықты жағдайда сонымен қатар осы уақытта біз қазір реттеуші ретінде көптеген мәселелерді шешу, бұл таксономия болып табылады. Мысалы, бізде ерекше түсінік болды. Көптеген кіші және орта кәсіпкерлер өздерінің ақпараттарын ашу үшін өздерінің орнықтылығы туралы он сұраққа жауап беру керек еді. Осы жерде нарықта табысты жұмыс істеу үшін осы жерде веб-сайтқа шығып көптеген егжей-тегжейлі ақпаратты көруге болатын еді. Тағы да қосатындарыңыз бар ма? Әлде келесі спикерлерге бірден көшеміз бе? Доктор Иера. Осы Қазақстандағы МФЦ-ның директоры, бас директоры. 2005 жылы осы идеяны берген еді.
Алматыда өңірлік орталықты құру туралы BCG серіктесі ретінде құруға ұсыныс жасаған еді. Әрине осы жерде дауласу болды криптовалюта жайында, жаңа фитнес бойынша. Енді мен қазір осы жерде сіздердің араларыңызға бір дауласуды ұсынып отырмын. Өйткені довод немесе контрдовод деген мағына ғой, яғни орталық банктің немесе және осы орталық банктердің неменеге қандай істермен айналысатынына мүмкіндік береді. Сонымен қатар осы мәліметтер базасымен артында осындай тұрғыда не бар екендігін түсінгім келеді. Кім артында тұр екендігін түсінгім келеді. Реттеуші ретінде біз сенеміз әртүрлі таң. А, бұл варианттары. And not every choice is answered to every problem. So the way we have approached. Біздің валютаға тәсіліміз өзіңіз. Яғни бөлшек саудадағы тұтынушылар осыны пайдалануына болады. Сингапур үстің өзі пайдалануына болады. Осы этникалықтың оның несі тиімділігі төмен болады. Яғни тұтынушыларға өте ұнайды, өз отанында осында осы ұсыныстарды пайдалануы оларға өте ұнайды. Яғни оларға осы өте ұнайды, олардың қорқуының керегі жоқ, мен ұрлап кетеді ақшамды дегендей. Яғни енді машинистерінде қорықпау керек, яғни төлем жасап атқан кезде мен ақшам басқа жақ кетіп қалады деп қорқудың керегі жоқ. Яғни қолма қол ақшадан гөрі ол сол неге тұрған қолма қолсыз ақшаны мысалы сенімді болады. Бұған үкімет оған мысалы легитимді оған көбә болу керек. Яғни оларды мысалы өзін оны белгілі мақсаттарға арнап пайдалануына болады. Бұл енді блокчейнді неғұрлым тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Бүгінгі күні үлкен жобалардың бәрі осы бағытта жобалар жұмыс істеп жатыр. Консорциумда мысалы қаржы консорциумда бұның көбісі әлі іске аса қойған жоқ. Олар әлі де дамып келе жатыр. Мысалы ақштағы регулятор мысалы рұқсат берді. Ол үлкен банктерге мысалы өз арасында есеп айырысуларды жүргізуіне болады. Қазір көп банктер солай жұмыс істеп жатыр. Блокчейн сонымен бірге басқа да технологиялармен бірлесіп жұмыс істей алады. Бұның бәрі жұмыс істеп кетеді деп ойлаймыз. Яғни смарт регуляторларда мінекей осы технологиялар смарт регуляторларға да ұнайды. Біз оны қандай технологиялар іске қосылып жатқанын, қайсын пайдалану екенін байқауымыз керек. Сосын жаймен деп бізде байқап қосылуымызға болады соларға. Бір ғана жауап ол әлі жетілмеген деп жетілмеген. Біз осы кез келген жаңа яғни төлем жасаудың жаңа нысандарын пайдалануымыз керек. Тиімділігін бағалап. Яғни банктік жүйе көп түймесен өтімді бола түсті, көптеген адамдар бұл әлі де тұрақ демес шығар, бірақ дегенмен бәрібір басқаларға қарағанда, бұрынғыға қарағанда бұл әлі неғұрлым тұрақ болып тұр. Ақшаның бәрі сол банк жүйесінде ақша айналысқа түсіп жатады. Егер біз осы орталық банкқа менен коммерциялық банктардың ортасында келіссөздер жүргізетін болсақ, бұл бәсекелестік ортан туғызады.
осы желілер арасында үлкен миграциялар болып атыр. Яғни өтімділіктің бұл дағдарыстар, өтімділігінде дағдарыстар болу мүмкін. Адамдар осы ақшаны тезірек, тез ақша шығарып, басқа банкке тезірек аударып алып кетуі мүмкін. Егер де оларға сенділік асса, әрине бұл банктер қаржыландыратын болса, егер осы банктер тұтынушылар мысалы осы басқа орталық банкке аударатын болса, оның қауіптілігі аздауы мүмкін. Қай банкті мысалы қауіпсіз болса, сол банкке аударып отырады адамдар. Сол кезде олар көбірек, яғни неғұрлым аз пайыз төлейтін, қызмет көрсеткен үшін неғұрлым аз процент төлейтін банктерге аударуға тырысады. Яғни осы бас орталық банкпен жұмыс істеуге дайын болу керек ол құралдар. Осы құралдары олар пайдалану алатындай болу керек. Мысалы, ақшта жағдайда бір жағдай болғантын, мысалы, бір жағынан көптеген жағдайда, қазір осы секторды шешуге тырысып атқан мәселелер көп, қазір, яғни құнды бағалы қағаздарды өтімділігін жақсарту үшін бұл технологияны проблемасы осының бәрі. Біз бір келісімге келуіміз керек, қайсын рұқсат ету керек, қайсын рұқсат етпеу керек дегенде әлемде арбитрация деген, арбитраж және ереже сүйене отырып, яғни бір жасырын банктерден ақшаларды жасырын сақтауға болады. Оның енді жасырындығын сақтау керек, жария болмауын басқаларға. Қайсын қалай істеуге болады, қайсы қоғамға, қайсы дұрыс, соны таңдай білуіміз керек, қайсы ұтымды болатын. Егер қоғам шешетін болса, онда бәсекелестікті әділетті түрде жүргізу керек. Бәсекелестікті, яғни адамдар өзінің есептерін, шоттарын ашып, осының негізінде бизнестерін жасай алатын болу керек. Сонымен бірге осы біз коммерциялық банктің ақшасында пайдалана білуіміз керек, М1 ретінде, М1 формасы ретінде. Әрине бұл көптеген қатерлерге келтіруі мүмкін, ақшаға қатерлер келтіруі мүмкін. Егер біз тұтынушыға осыған жауаптылықты мойнымызға алатын болса, ол банк мысалы, ол әрине ол потребитель оған сенімділікпен қарайтын болады. Яғни өзінің мысалы осы банкте сақтаған ақшасының қандай қатері болатынын өзі бағалай білу керек. Сондықтан да бұл жердегі баланс өте тиянақты емес, тайғақ деп айтуға болады. Осының бәріне мысалы байқап қарау керек. Біз әрине осы жаңа форманы сыйлауымыз керек. Яғни осының бәрін жасау керек. Бұл валюта қағазда емес, ақша түрінде болу керек. Ол өз осы жерде осы талқылау жүріп жатыр. Жақсы, рахмет сіздердің жаңа берген жауабыңызға. Біз тезірек айтып кетейін, бір ақшаларды реттеушілер, ол қолма-қол ақша болса, ақшаларды банктегі сақтай білу керек. Бұл өте маңызды нәрсе валюта ретінде. Бұған неге айтып отқанымды айтсам, орталық банктер, яғни реттеуші режимі де болады. Бұл коммерциялық банктерді алсақ,
Бұл оған негізгі біз эксперименттер жүргізу керек, олардың қалай жұмыс істейтін жаңа технологиялармен. Бұл активтер болсын. Егер төлемдерді біз бұл төлемдер жөнінде әлі де айта беруге болады, ол өте бір аясы кең мәселелер. Сізге сондықтар рахмет, сіздердің арғайсыңыздың осы мәселені талқылауға қатысқаныңыз үшін рахмет айтамын. Бұл өкілдік айтады, бұл МФЦ-ның қаржы орталығының ролі зор деп отыр. Сондықтан да біздің баяндамашыларымызға қол соғып қояйық осы маңызды әңгімелер үшін. Мына жерде қарап отырсам, жастар көп екен залда. Олардың көбісі осы біздерді ынталандырып түсіп отыр, осы жастардың осы жерде қатысып отырғаны. Біздің ұрпақ, біздің кезімізде, біз ол кезде, біз бала кезімізде, біз жаңа мысалы өнер тапқыш боламыз дейтін едік. Қазір өнер жаңа өнер тапқыштардың жаңа түрі пайда болып жатыр. Бағдарламашылар, программистер, технологиямен жұмыс істейтін жастар қазір көбейіп жатыр. Яғни өнер тапқыш болу бұл қай бағытта және алға жылжу керек дейтін боласақ, біз барлық өзіміздің назарымызды тек жемісті еңбек етуге жұмсауымыз керек. Осы суретке түсейік осы жерде бәріміз.